Петропавлда жол-көлік оқиғасы орын алды. Кеше кешкі 18.00-ді Интернационал мен Нұрсултан Назарбаев көшелерінің қиылысында қос автомобиль қақтығысты. Тәртіп сақшыларының мәліметінше ГАЗ-2705 маркалы темір тұлпардың жүргізушісі бағдаршамның тыйым салынған түсіне өтіп кетіп, Kia Sportage-ді соққан. Салдарынан машинаның біреуі аударылған. Жүргізушілерге медициналық көмек көрсетіліпті. ГАЗ автоколигінің жүргізушісі облыстық ауруханаға емделуге жатқызылған. Аталған жол-көлік оқиғасы фактісі бойынша қажетті сараптамалар тағайындалып, материал жиналуда.